Бил Казахстан мен Молдованың ұлттық кітапханалары арасында ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылмақ. Құрылғанына 185 жыл толып отырған Европаның ең көне қоймасында әлемнің 30-ға жуық тілінде жар көрген 2,5 миллион жинақ сақталған. Көне кітапханадан қазақ тілінде жазылған еңбектерді де таныстыруға болады. Шамамен 2 ғасыр бұрын бой көтерген көне кітап қоймасы таң қалдырмай қоймайды. Айналаңның бәрі тұнып тұрған тарих. Күміспен күптілген мынау жинақ 1700 жылы жазылған діни еңбектердің қатарынан. Қоймадағы ең көне кітап ескі грек тілінде жазылып, 1551 жылы Венецияда жарық көрген еңбек. Мұндай кітаптардың күтімі де ерекше дейді қойма қызметкерлері. Они уникальны тем. Бұл бірегей кітаптар бір ғана данадан тұрады. Жеке коллекция жинақтары тағы бар. Сирек кездесетін еңбектерді күтіп баптау шаралары да ерекше. Күн көзінен, шаң тозаңнан қорғау үшін терезелер ашылмайды. Себебі бұл жерге күн көзі тимеу керек. Бір қалыпты температура және электр жарығында аса қажет болмаса көп қолданбауға тырысамыз. Және кітаптарды алу үшін қолғап киіп алуымыз қажет. Биыл сәуір айында Молдованың ең көне ұлттық кітапханасы мен Астана қаласындағы Қазақстанның ұлттық кітапханалары арасында ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылмақ. Ол үшін кітап қоймасы директорының сәуір айында Астанаға іс сапары жоспарланып отыр. Екелдің кітапханалары арасындағы меморандум ақпарат алмасуға тамаша мүмкіндік ашып отыр. Очень рада. Қос елдің үлкен қазына қор арасындағы серіктестік және ынтымақтастық туралы келісімге дән ризамын. Бұл меморандум ең алдымен кәсіби шеберлігімізді шыңдап, білім, кітап және ақпарат алмасуға жол салмақ. Ұлттық кітапхананың басшысы қазақ елінің латын қарпіне көшіп жатқан қадамынан да хабардар. 90 жылдары Молдова елі де мұндай реформаны бастан кешкенін айтады ол. Бастапқыда қиын болғанмен кейіннен жемісін көрдік. Қазақ халқына да сәттілік тілеймін. Латын әліпбиіне көшкен ел ұтылмақ емес. Латын қарпін қабылдай отырып Қазақстан өркениетті әлемге қадам басты, дейді ол. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, хабар 24, Молдовадан.